Қарағандылық көз көргендер хор ансамблі өнерлі елдің өресі атты республикалық өнер байқауынан жеңіспен оралды. Ардагерлер тобының бас жүлдені иелену құрметіне орай қаламыздың Кеншілер мәдениет сарайында баспасөз конференциясы өткізілді. Байқауда республикамыздың 9 облысы мен 2 қаласынан 10 хор ұжымы мен 30-ға жуық жеке дауысты ән айтатын өнерпаз бақ сынады. Жалпы байқауға қатысушылар саны 150-ге жуық. Көз көргендер ансамблі, хор және жеке дауыс номинациялар бойынша үздік деп танылған. Кеншілер мәдениет сарайының басшысы Жарулла Акешев жеңімпаздарға құттықтау сөзін білдіріп, хордың әр мүшесін жеке марапаттады. Үлкендеріміз қасымызда болса, біз бағытымызды өзгертпейміз, шатыспаймыз, үлкендер жақсы болады. Бағдар шамымыз еді, рас қой. Шынында сіздер біздің бағдар шамымызсыздар. Сіздер жүрген кезде аяғымызды тартып басамыз. Көз көргендер вокалдық этнографиялық ансамблі 7 жыл бұрын Кеншілер мәдениет сарайының жанынан құрылған. Вокалшылардың жас мөлшері 65 жастан 85-ке дейін. Ансамбльдің бағдарламасында халық және қазіргі заманғы композиторлардың туындылары бар. Жерлестерімізді жеңіске жетелеген Біржан мен Сара лирикалық драмасы. Хор ұжымы бұл әнді нақышына келтіре орындағаны соншалық тәнті болмаған жан қалмады. Жеке дауысты ән салу қорытындысы бойынша ардагерлер хор ұжымының өнерпазы Мелс Түсіпова 2-ші орын, Ермек Кәрібаев, Болат Садуақас және Дәметкен Қыдырғожина 1-ші орынды иеленсе, Сандуғаш Құлмақова мен Хамид Көрікбаев жүлделі гран-приге қол жеткізді. 21 әнші қатысты. Соның ішінде бас жүлде берді маған. Қуанышты өте. Оған енді жеке дауыста өлең мен Музарт тобының қазақта ел қайда деген әнін таңдап алған. Сол әнді айтып шықтым. Ықылас пен сыйластықты биік қоятын ұжымнан жылулық пен достықтың лебі сезіледі. Сайысқа қатысушылардың ұраны бір, ол жеңіс ортақ. Жасы үлкен болса да, жаны жас ардагерлердің алар асуы алда. Патима Құлтаева, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.